Жолдауда айтылған реформалар депутаттардың жұмысына да тың серпін береді. Қайын ауданның халық қалаулары осындай пікірде. Сонда яқы тұрғындар жаңа облыстардың құрылуы азаматтардың әл-ауқатының артуына ықпал етеді. Толығырақ келесі бейне материалда. Жасы 70-тен асқан Светлана Қасымова зейнетке шықса да жұмыстан қол үзген емес. Ауылдық округтің ардагерлер кеңесіне жетекшілік етіп, этномәдени бірлестіктің жұмысын ұйымдастырады. Азаматтық ұстанымы белсенді қария мемлекет басшысының жолдауында қалт жібермейді. Өйткені маңызды құжатта ел дамуының бағыт-бағдары көрсетіледі, дейді Светлана Қасымова. Зейнеткердің көңілінен шыққан тағы бір жаңалық ол жаңа өңірлердің пайда болуы. Жаңа үш облыс құралып отыр. Жақсы ғой ол. Абай атын беріп атыр, біз қуанамыз. Енді тағы да менің айтатын пікірім, енді қазақ болып, Қазақстан болып, мынау орыс атты ауылдарымыздың атын өзгертсек екен деп ойлаймыз. Ойлаймыз, келешекте болатын шығар деп сенем менен. Президент өз жолдауында халық қалаулары атына заты сай болу керектігін қадап айтты. Яғни сайлауалды бағдарламасында уәдені үйіп төгіп, кейін қарасын батыратын жандардың жайы белгілі болды. Сөзден тайғандары мандатынан айырылады. Реформа непосредственно касается работы самих депутатов. Президент өз жолдауында депутаттық корпустың жұмысын жетілдіруге қатысты бірқатар тапсырма берді. Қасым Жомарт Тоқаев сөзден іске көшетін сәт туғандығын айтты. Барлық деңгейдегі халық қалаулылары тұрғындармен жиі кездесулер өткізіп, базыналарын шешуге көмектесу қажет. Аудандық мәслихат депутаттары мемлекет басшысы жариялаған реформалар жұмысқа ерекше жауапкершілікпен қарап, істеген ісімізді таразылауға септеседі, дейді. Мағжан Ахмадина, Александр Янцын, муниципалдық телеарна.